Келесі ақпарат Кенді шаһарынан. Астана күні мерекесі қарсаңында Кентау қаласының Нұр Отан партиясының филиалында партияға жаңа мүшелерді қабылдау шарасы өтті. Олардың қатарында мекеме басшылары мен балабақша қызметкерлері бар. Партиялық билеттерді Нұр Отан партиясы Кентау қаласының филиалының бірінші орынбасары Самат Расул таратты. Толығырақ келесі бейнежүктеде. Шырайлы елордамыздың мерекесіне орай өткізілген жиынның басы Нұр Отан партиясы Кентау филиалының бірінші орынбасары Самат Расулдың құттықтау сөзімен бастау алды. Партияға жаңа мүшелер енгізіліп, билеттер табысталды. Олардың ішінде Кентау қаласы зейнетақы тағайындау орталығының басшысы Ғарифолла Ердәулетов те бар. Халық сеніміне айналған партияға мүше болғанына ризашылығын білдіріп, баршаны мерекемен құттықтады. Осы партиямыз гүлдене берсін, ел игілігіне қызмет істейік. Бәрімізді соның қатарына Астана күнінің мерекесімен шын жерде құттықтаймын. Астанамыз өркендей берсін. Әрқайсымыздың өз орнымызда атқарған жұмысымызды жауапкершілікпен атқарсақ, сол да біздің сол Астананың мемлекетіміздің өркендеуіне қосқан үлесіміз болады. Сондай ақ шараға келген қонақтарға партияның 15 съезінде қабылданған жаңа саяси құжат доктринаның кітапшалары тарқатылды. Жаңа доктрина Бұхара халық пен билік арасындағы дәнекер болады. Осыдан 14 жыл бұрын партияның алғашқы съезіне небәрі 400-ақ делегат қатысқан болатын. Аз ғана жылда Нұр Отан бүгінгі күні 250 филиалы 6300 бастауыш ұйымы бар алып ғылымға айналды. Атқарушы және өкілетті билік тармақтары тізгінін берік ұстады. Елдік істердің бәріне белсене араласып келеді. Жалпы бұл рәсім барлық республика көлеміндегі барлық филиалдарда өтіп жатыр. Себебі өткен жылдың қазан айында Астана қаласында 15-ші съезд болып, сол жерде партиялық куәліктерді жаңа үлгіге ауыстыру жөнінде шешім қабылданған. Сол съездің шешімдерін жүзеге асыру және партияның сапалық құрамын нығайту мақсатында қазір жан жақты жұмыс жасап жатырмыз. Сонымен бірге мынау саяси доктринаны түсіндіру жұмыстары қатар жүргізіліп жатыр. Бүгіннің өзінде 5 жаңадан партия мүшесі қабылданып, өздерінің алғашқы партиялық куәліктерін алды. Алдағы уақытта да бұл жұмыс жалғасатын болады. Барлық Түркістан Кентау қаласының тұрғындарын келе жатқан Астана күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Астанамыз гүлдене берсін, көркейе берсін. Саяси доктрина партия көшбасшысының тапсырмасымен әзірленді. Құжат 2 ай бойы ішкі партиялық талқылаудан өтіп, оның мақсаты мен міндетін үкімет мүшелері, депутаттар Шалғайдағы ағайынға жеткізді. Өйткені бірлігі мен тірлігі жарасып, саяси тұрақтылықтың бастауы болған Нұр Отанның 21-ші ғасырдағы миссиясы айқын. Жан Әлімбай, Бабакран Арбайұлы, Тұран, Түркістан.